Сәлем оқырман, бүгін дәл осындай блиндердің рецептісімен бөлісетін боламын. Өзге де рецепттерді жоғалтып алмас үшін арнаға жазылып қойыңыз. Ең алдымен ыдысқа сүтті құйып, оның үстінен тұз салып, екеуін бірге араластырамыз. Біз пайдаланатын ингредиенттердің барлығы бөлме температурасында болуы керек. Тұз салынғаннан кейін үстінен жұмыртқаны жарып, барлығын бір келкетіп араластырып аламыз. Келесі кезекте массамыздың үстінен қант салып, қанты ерігенге дейін тағы да араластырамыз. Ал бұның үстінен ерітілген сары майды құямыз. Блины дайындау кезінде арнайы миксер пайдалану ол міндетті емес. Венчикпен не болмаса вилкамен араластырып та массаны дайындай берсеңіз болады. Енді ысып тұрған судың үстінен сода салып, екеуін бірге араластырып, массамыздың үстінен құятын боламыз. Осындай стаканмен 2 стакан су кетеді. Міндетті түрде су бізде ыстық болуы керек. Ыстық су мен сода бізде блиныйдың арасында түйіршіктер шығуға көмектеседі. Дайын болған массаға шетінен ұн салып отырып, осылай араластырып аламыз. Ұны көп болып кетпес үшін шетінен салып отыруға кеңес беремін. Егер массаңыз қатты қою болып кететін болса, блиныларыңыз қалың болып шығатын болады. Ал неғұрлым сұйық болса, соғұрлым жіңішке болып шығады. Барлығы дайын болғаннан кейін соңынан осылай сұйық май құйып, бір араластырып аламыз. Шамамен сұйықтық мөлшері осындай болуы керек. Бұдан қатты қою болатын болса, блиныларымыз қалыңдап кетеді. Енді газға табамызды қойып, оның үстін бірінші осылай майлап аламыз. Одан кейін табамызды жақсылап қыздырып, одан кейін ғана үстіне сұйықтық құйып, блины пісіретін боламыз. Міндетті түрде таба өте қатты қызып тұруы керек. Сонда блиныларыңыз жұқа болып және орталарынан осындай майда түйіршіктер шығып, өте жақсы болып пісетін болады. Видеода көріп тұрғандарыңыздай блиныдан түйіршіктер пайда болған. Бұл су мен соданың әсерінен болады. Бұлай түйіршік пайда болмаған жағдайда сіздің блиныларыңыз қатты қалыңдап тығыз болып кетуі мүмкін. Видеода көріп тұрғандарыңыздай бірінші кезекте табаға сұйықтықты құйып, одан кейін оның жан-жағы кішкене қызара бастаған кезде осылай аударамыз. Және бір келкі шетін айналдырып отырып, солай пісіріп аламыз. Міне астың қызарғаны осындай болған кезде аудара берсек болады. Және әр блины піскеннен кейін үстінен сары май жағып отырсаңыз да өте ерекше дәм беріп, блиныларыңыз ұзаққа дейін өзінің жұмсақ қалпын сақтайтын болады. Міне біздің блиныларымыз дайын болды. Оны дастарханға қалай ұсыну ол өз қалауыңызда. Мен варенкамен осылай орап, оның үстінен мороженое салып, және осылай шоколадпен әрлеп дастарханға ұсындым. Ол өз қалауыңызда. Сіздермен болған Айгерім, назарларыңызға көп-көп рахмет. Арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар.